Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Қашықтықтан оқытуда қалай ұйымдастыру керек? Облыстық білім басқармасының басшысы аудан қалалардағы ұстаздармен онлайн сұхбат өткізді. Майгүл Тілеутайқызы аймақ мұғалімдерінің білімін арттыруда ортаға салды. Әдістемелік нұсқалдық бойынша жұмыс істеу жолдарын талқылады. Жалпы онлайн жүздесуге 12 ауданнан 800 мұғалім қатысты. Олар білім бөлімінің мамандарымен пікір алмасып, оқушыларға білім беру барысындағы әдістерімен бөлісті. Сондай-ақ шара аясында педагогтардың алға қойған мақсат жолындағы жеткен жетістіктер айтылды. Математика пәнінің қиын сабақтарының пәндерінің бірі сол себептерден енді ең бірінші қиындықтар болады жаңа сабақ өткен кезде, өйткені бізде оқушылар дәстүрлі сабақ кезінде оқушы мұғалімді көріп үйренген. Енді мен өзім жалпы ол проблеманың бәрін видео нелер конференциялар арқылы өткізіп, және де ол конференцияларға кейбір оқушылар толық кіре алмаған жағдайда сол конференцияны белгілі бағдарламалармен жазып ресурсына жүктеп, содан кейін ссылкаларын жіберіп жатырмын. Ол жерде осы қашықтықтан оқытудың барысы туралы, яғни ол қалай іс жүзінде жүзеге асырылып жатыр, педагогтар қандай қиыншылықтарға тап болып жатыр, ол кісілердің осы қашықтықтан білім беру үрдісін жетілдіру үшін қандай ұсыныстары бар, сол төңірегінде жаңағы сөз қозғалып, педагогтарды толғандырған сұрақтар болса, сол сұрақтарға жауап берілуде. «Біз біргеміз» акциясын облыстық мәслихат депутаттары да қолдайды. Жамбыл ауданынан сайланған доктор Гүл Өмірқұлқызы да игі істен сырт қалған жоқ. Өлкедегі аз қамтылған 30 отбасына көмек беріп, қиын шақта көппен бірге екенін көрсетті. Ұзақ жыл денсаулық сақтау саласында тер төккен ардақты дәрігер аты жаман індеттің көпке салар салмағын жақсы біледі. Сондықтан ерікті жастармен бірлесіп, Рамазан айында ізгі амал жасады. Онымен май, күрішпен шай, бермешелмен қанат сияқты жалпы құны 400 мың теңгені құрайтын азық түлік сатып алып, 30 қорап дайындады. Әрбірін мұқтаж жандарға таратпақ ниетпен. Облыстық мәслихаттың депутаты ретінде, облыстық Нұр Отан фракциясының мүшесі ретінде бүгін 30 отбасына өзімнің атымнан көмегімді берейін деп отырмын. Мына медицина қызметкерлеріне, құқық қорғау қызметкерлеріне, журналистерге, осы алық шепте жүрген азаматтардың барлықтарына күш қуат тілейміз. Біз халықпен біргеміз. Ләззат Рахышева Ұзынағаш ауылының тұрғыны, жолдасы карантин басталғалы Алматыдағы жұмысына бара алмай қалған. Содан бері жеті балалы отбасы әлеуметтік жәрдемақымен күн көріп келеді. Әрине қысқажып күрмеуге келмейді. Әйткенмен осындай қиын сәтте қамқорлық жасаған халық қалаулысына көп балалы отбасының алғысы зор. Мен осы Ұзынағаш ауылында тұрамын. Жеті балам бар. Ораза айында осы алғысым шексіз көмек беріп жатқанына. Осы қиындықты бірге жеңеміз. Қайырымдылық ізгі іс. Бұл амалды ақындар мен батырлар еліндегі облыстық және аудандық мәслихат депутаттары жиі жасайды. Бірнеше мәрте жергілікті кәсіпкерлермен бірлесіп, жүйелі түрде қайырымдылық шараларын ұйымдастырған. Аудандық Нұр Отан партиясының ұйымдастыруыменен бүгінгі төтенше жағдай жарияланғанға бері бүгінгі күнге 485 отбасына көмек көрсетілді. Бұл жұмыс ары қарай жалғастырыла береді деп ойлаймын. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Шартарапқа шолу жасайық. Бүгінде әлемде 3 миллион 700 мыңға жуық адам коронавирус шықтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 253 мыңға жуық адам қайтыс болды. Дәрігерлері 1 миллион 200 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Тіпті індетке қатысты әлемдік ақпар минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірге COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны көш бастап тұр. 70 мыңға жуықтады, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 2189, Қырғызстанда 843, Ресейде 156 мыңнан асты.
Мамырдың 5-і дүниежүзілік қол тазалығы күні деп белгіленді. Женевада өткен брифингте дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус осындай шешім қабылдады. Қолды таза ұстау арқылы қоғам COVID-19-дан ғана емес, өзге де аурулардан аулақ болатынын атап өтті. Айтуынша жер бетіндегі 3 миллиардқа жуық халық су мен сабынға зәру. Сондықтан пандемияны тоқтату үшін сабын өнеркәсібіне инвестиция тартып, зарарсыздандыруға арналған сұйықтықтардың өндірісін ұлғайту керек дегенді де алға тартты ұйым басшысы. Киев қаласында дәстүрлі қызғалдақтар көрмесі ашылды, алайда биыл түрлі түсті қызғалдақтарды тек онлайн режимде ғана тамашалауға мүмкіндік бар. Карантинге байланысты елде осындай шектеу қойылды. Мұнда 500,000 дана гүл отырғызылған. Жыл сайын көрмені көруге 100,000-ға жуық адам келетін дейді мұндағы қызметкерлер. Дегенмен биыл онлайн өткізіліп жатса да жайқалған дала гүлдерін веб-камера арқылы тамашалайтындар да аз емес. Еуропаның бірнеше елінде біртіндеп карантин режимі жеңілдетіле бастады. Мәселен, әлемде коронавирустан кісі өлімі бойынша екінші орында тұрған Италия халқы енді саябақта серуендей алады. 4,5 миллионға жуық адам жұмысқа шықты. 7 апта бойы үйде отырған испаниялықтарда тысқа шығып мәз-мейрам. Ал Германия мен Польша мұражайлары жұмысын қайта бастады. Десе де мектеп, кинотеатр, шаштараз, сауда орталықтары мен дүкендер есігі әлі жабық тұр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 39 адам тіркелді. Олардың 18-і Алматы, 5-і Нұр-Сұлтан қаласынан, қалғаны Атырау, Қостанай, Ақтөбе, Павлодар, Қарағанды, Алматы және Маңғыстау облыстарынан. Жалпы бүгінге дейін коронавирусқа шалдыққандар саны 4160-қа жетті. 1261 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 29 адам көз жұмды. Талдықорғанда 2 ғасыр куәгері Николай Богданов тұрады. Ұлы Отан соғысының ардагері, жасы 100-ге таяса да әлі тың, өзі жүріп тұрады, асында өз әзірлей. Ол отан үшін отқа түскен көзі тірі облыс орталығындағы 13-тің бірі. Николай Богданов 94 жаста, Алтай өлкесінде туғанымен 74 жылдан бері Талдықорған тұрғыны. 2 баласынан 3 немере, 3 шөбересі бар. Дегенмен қария қазір жалғыз тұрады. Жары өмірден озған, ал балалары жырақта, Ресей жерінде. Десе де ардагердің Қазақстаннан кеткісі жоқ. Это вторая родина моя. Қазақстан менің екінші отаным. Себебі мен мұнда 46 жылдан бері Талдықорғанда тұрамын. Ешқайда кетпедім. Кетпеймін де. Қазақстан халқы бауырмал, қиын кезде бір-біріне қолдау білдіреді. Соғыс ардагері 17 жасында майданға өз еркімен аттанған. Алғашында жас сарбаз Ашинскіде миномет ротасы сапында оқу жаттығудан өтеді. 3 айдан кейін 3-ші Белоруссия майданында соғысады. Кеңес одағының маршалы қолбасшы Васильевскийдің басшылығымен Минскін азат етуге де қатысады. Түсірілім барысында соғыс ардагері ұрыс даласындағы қиын сәттерді де еске алды. При больших бомбардировке плакали. Үлкен майдан алдында жыладым, шын сөзім, тіпті мама деп айқайладым. Өте қорқынышты болды. Минск деген майданда адам шығын өте көп болды. Тек 20-30 пайыз ғана аман қалдық. Сұрапыл майданда Николай Богданов ауыр жарақат алған, ал кеудесіндегі мына бірінші дәрежелі отан соғысы ерен еңбегі үшін төсбелгілері сол майдандағы ерлігі үшін, ел үшін егесті, елге оралды, қос ғасырға куә болды. Енді ел жұртымен жеңістің 75 жылдығына жетсем дейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.